мұғалімдер күні қарсаңында және қарттар айлығы аясында Аманат партиясы ұрпақ сабақтастығы атты шара ұйымдастырды. Педагогикалық еңбек ардагерлері жас мамандармен кездесіп, бір-бірін мерекемен құттықтап тәжірибе алмасты. Жиынға 20-ға жуық адам қатысты. Олардың барлығы өңірдің білім беру саласын дамытуға елеулі үлес қосқан ұлағатты ұстаздар. Ардагер ұстаздар үшін шағын концерт ұйымдастырылды, тәтті шай берілді. Спикерлер мұғалімдердің балалар мен мемлекеттің болашағы үшін маңыздылығын, сондай-ақ бұл салада болған қиыншылықтары туралы айтты. Сегодня очень приятно видеть. Қиын жалақысыз мемлекеттің қолдауынсыз 90-шы жылдары еңбек еткен өңірдің білім беру сегментінің метрлерін көруге қуаныштымын. Олар облысымызда білім саласының дамуына елеулі үлес қосты. Еш қиындыққа қарамай, жұмыстарын абыроймен орындаған. Сіздер ең құрметті, мақтан тұтарлық жансыздар. Жас ұрпақты аға әріптестеріне шексіз тәжірибе үшін алғыстарын білдірді. Сама профессия преподавательства это очень тяжелая. Мұғалім мамандығы өте қиын. Менің ойымша осы салаға бәрі бірдей келе бермейді. Жүректің шақыруымен келеді. Ұстазың жүрегі адамдарға мейірімділікпен қарау. Болашақта оқушылар елдің дамуына үлес қосатына сенімен қарау. Соңғы жылдары білім беру саласының имиджі мен мәртебесі едәуір өскен. Ұстаздардың жалақылары айтарлықтай артқан. Мектеп қабырғасында болашақта ұстаз болуды армандайтын оқушылар көп. Самал Скакова, Василий Павлиди, Алишер Шакубаев, Кокши, Ахпарат.